Сәлем балалар, 2 сынып, қазақ тілі сабағы. Мәтін дегеніміз не? Тақырыбы 37 сабақ. Бүгінгі сабақтан сен мәтін туралы білетін боласың және әңгімелеу мәтінін құрастырып жаза алатын боласың. Бірінші жаттығу оқы. Біріншісі, ұстазым Інжу апай алғашқы менің. Екіншісі, мынау сынып бөлмесі. Айжан кітап оқығанды ұнатады. Үшіншісі, сынып бөлмесінің ауасы таза, оның терезелері үлкен, әдемі парталар 3 қатарға тізіліп қойылған. Мұғалімге арналған үстел мен орындық бөлменің оң жағында тұр. Енді осы мәтінге берілген тапсырманы орындайық. Салыстыр, қай бөлікте сөздер берілген? Мәтіннің бірінші бөлігінде сөздер берілген. Келесі тапсырма. Қандай сөйлемдер мазмұны жағынан байланыспаған? Екінші сөйлемдер мазмұны жағынан байланыспаған. Өйткені бірінші сөйлем сынып бөлмесі, ал екіншісі Айжанның кітап оқығанды ұнататыны туралы. Бұл екі сөйлем бір-бірімен байланыспайды. Қай сөйлемдердің орнын ауыстырып айтуға болмайды? Неліктен? Мәтіндегі сөйлемдердің орнын ауыстырып айтуға болмайды, өйткені мәтіннің мән-мағынасы өзгеріп кетеді. Мәтінді көркем етіп, көшіріп жазып алыңдар. Балалар, анықтамаға назар аударыңдар. Соңғы бөлікте мәтін берілген. Мәтін құрамындағы сөйлемдер мазмұны жағынан өзара байланыста келеді. Екінші жаттығу, сұрақтарға жауап жаз. Бірінші сұрақ, сыныпта қанша оқушы бар? Екінші сұрақ, оның нешеуі ұл, нешеуі қыз бала? Үшінші сұрақ, сыныптастарың бір-бірімен тату ма? Сыныпта 24 оқушы бар, оның 11-і ұл, 13-і қыз. Сыныптастарың бір-бірімен өте тату. Осы жаттығудың тапсырмасын орындайық. Жазған жауабың мәтін болып шықты ма? Иә, мәтін болып шықты. Мәтінің не туралы? Мәтін сынып туралы. Мәтін мазмұнына сәйкес келетін тақырыпты таңда. Біздің сынып тату сынып. Менің жазған мәтініме сәйкес келетін тақырып біздің сынып. Үшінші жаттығу. Мәтін тақырыбына сәйкес келетін бөлікті тауып, оны түсініп оқы. Сабақ сөзі нені білдіреді? Ең алдымен мәтіннің барлық бөлігін оқып шығамыз. Сынып оқушылары сабақтан қалмайды. Олар білім құмар балалар. Сабақ сөзі араб тілінен енген. Ол таңертең дегенді білдіреді. Сондықтан сабақ көбіне таңертең басталады. Сөз сырына саяхат кітабынан алынған. Мәтін тақырыбына сәйкес келетін бөлік сабақ сөзі араб тілінен енген. Ол таңертең дегенді білдіреді деген сөйлемдер. Төртінші жаттығу. Алдымен, содан соң, содан кейін ең соңында сөздерін пайдаланып, суреттер бойынша мен кезекшімін тақырыбында мәтін құрастырып жаз. Мен кезекшімін. Мәтін. Мен бүгін сыныпта кезекшімін. Алдымен шүберекті жуып тақтаны сүрттім. Содан соң орындықтарды түсіріп қойдым. Содан кейін гүлдерге су құйдым. Ең соңында таза ауа кірсін деп терезені ашып қойдым. Балалар, ережені есте сақтаңдар. Мәтін мазмұны жағынан өзара байланысты, екі не одан да көп сөйлемнен құралады. Мәтін құрамындағы сөйлемдер ортақ тақырыппен біргеді. Шығармашылық үзіліс. 5-ші жаттығу. Мұғалім саған түрлі түсті қағаздан гүл жасап келуді тапсырды. Сен гүл жасау үшін алдымен, содан соң, содан кейін, ең соңында не істейсің? Гүлді қалай жасаймын? Тақырыбында мәтін құрастырып жаз. Маған мұғалім гүл жасауды тапсырды. Алдымен түрлі түсті қағаздарды таңдадым. Содан соң гүлдің күлтелерін
түрлі түсті қағазға сызып алдым. Содан кейін күлтелерді бір-біріне жапсырып шықтым. Ең соңында гүлдің жапырағы мен сабағын жасадым. Жарайсыңдар балалар, өте жақсы. Бүгінгі сабақ түсінікті болса, видеоға лайк басыңдар. Және каналға тіркеліп алыңдар.